Жылбасынан бері напақаларын алмай жүрген жұртшылық бүгін Хаз Хил Евробилдинг компаниясының алдына жиналды. Отшақты жұмышы маңдай тер табан ақыларымыз алмай жүрміз деп суық күнде сенделіп жүр. Көбісі шебердің көмекшісі, күзетші. Компания әрқайсына түрлі деңгейде берешегі бар. Бір жылдан астық істеп атқанымызға. Енді мына жерде айлық мәселесі берілмейді мына Каскайтектен. Осынша жұрттың бәрі осынша уақыт күтіп жүр. Ендігі жылы міне уже бір жыл болып атыр уақыт. Осыншадан бері әлі берілмейді. Жұмысшылармен жолыққысы келмеген басшылардың өз назы бар. Құрылысшылар жұмысы сапасы жасаған деп, қаралауда алайда сұхбат беруден бас тартып, керісінше түсірілім тобымызға доқ көрсетіп, тақымдаған Тойотасымен тайып тұрды. Арзын арқалаған жұртшылық бұға дейін Хаз Хил Евробилдинг компаниясын сотқа да берген. Дегенмен не соттан, не еңбек инспекциясынан қайыр жоқ дейді ашынған жұмысшылар. Істі қарау барысында судьямен уақыт мерзім берілген. Әрине, істі бірінші кезекте бітімгершілік тарапынан бітіру бойынша, яғни қазіргі кезде еңбек инспекциясы демекші, бағана еңбек инспекциясына бұл кісілер арызданған. Алдын олардың арызына сай прокуратура тарапынан әрине тексеру жүргізілген. Әкімшілік айыппұлға басшылар тартылған бұл. Жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшылары және мерзім берілген. Және осы өндірісте іс бойынша азаматтық істе бағана жауапкерлердің өздерінің міндеттемелері жазылған. Яғни осы тамыз емес, шілде июль айына дейін толығымен қарыз берешектерін құтыламыз, төлеп береміз деген толығымен. Әрине соған байланысты төлемегеніне байланысты қазіргі кезде тараптардың өздері уже сотқа арызданып, сот арқылы еңбек жалақысын өндіріп алу жөнінде қойылып отыр қазіргі талап тілектері. Сотқа талап арыз келтірген Әлібек Жантасов пен Бағлан Шамшыбековтың еңбек ақына және моральдық зиянды өндіру бойынша азаматтық істердің қаралуы 10 қазан сағат 11:30 және 12:00 белгіленіп отыр. Аталмыш компанияның жұмысшылар алдындағы жалпы берешегі 12 миллион теңгеден асып жығылады. Жұлдыз Жасұзақ, Дильшат Адашев, Нар, Ньюс.